Ол халық алдындағы парызын биік қойып, осы орайда өзіне талапшылдық, азаматтық ар-ождан, жауапкершілік айқын мақсат қойып, еңбек жолын өкінбестей өрнектеген жан. Ал адамға абырой, атақ тек қана ел үшін еңбек еткеннің арқасында келеді десек, бойына біткен бар қасиетін Ақжайық ауданының өсіп өркендеу жолына жұмсаған ол саналы ғұмырын осы ауданның бүгіні мен ертеңіне арнады. Армысыз ардақты ағайын, Ғашық жүрек бағдарламасының бүгінгі шығарылымы еңбек ардагері Ақжайық ауданының құрметті азаматы Жақсыбаев Дәулетжан Абдрахманұлына арналады. Енді қош келдіңіз, Дәулетжан Абдрахманұлы. Қалдырыңыз қалай аға? Ауыл ел аман ба? Рахмет, шүкіріміз. Қазірден шүкір дейтін жағдай ғой енді. Мына өзіңіз айтқан солай, аман есен індеттен құтылсақ, халқымыз үшін керек осы ғой деп. Рахмет. Аға, енді мына қоғамның алдындағы борыштың бәрінен құтылып, немерелердің ортасында аталық парызыңызды өзіңіз орындап жүрген шығарсыз. Қандай күй екен аға бұл? Енді қандай күй дегенде жақсы ғой. Қанша дегенмен енді жұмыста жүргенде ертеден қараңғы түскенше кешке дейін жұмысты ойлап жүресің, соның артында жүресің. Үйге қарайтын уақыт жоқ. А енді қазір мына зейнеткерлік жасқа шыққаннан кейін алаңсыз әйтеуір сол үйде отбасыңда немерелерің жиендерің қызығын көріп сол семьяңмен жақын жоқ тума туысқан құда жекжат дос жаран көрші көлем деген сияқты емін еркін жүресің ғой жақсы. Енді мына қазіргі мына індетке байланысты кішкене қазақты қинап тұрған қиындық сол. Ал бұрынғыдай емен жарқын араласу бұрынғыдай болмай тұр ғой, бірақ дей тұрғанмен де әйтеуір алла сақтасын деп мүмкіндігінше енді әйтеуір осы өмір сүріп жатырмыз. Ризамыз осы жасқа жетіп зейнеткерлікке келгенімізге. Енді еңбек жолыңызда алдағы уақытта тағы да бір сәл толықтырармыз. Аға, алдыменен балалық шаққа көз жүгіртіп өтейікші. Жалпы сіздің негізгі мамандығыңыз қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі. Бала кезде әжеңіз сізді мынау болашақ дәрігер болсын деп армандапты, әкеңіз агроном болсын деп армандаған екен. Бірақ та сіздің осы мұғалім болуыңызға кімнің ықпалы болды? Не себепші болды аға? Оның мен ойлаймын, бірінші себебі мына осы ол кезде енді біздер 70-ші жылдарға қарай бітірдік қой мектепті. Оның ең басты себебі мына біз бала кезімізден сол кездегі оқушыларға тән қасиетпен мына әдебиетті жақсы көрдік. Мына көркем әдебиет, кітап оқу. Енді мына мен аудан орталығында дүниеге келдім, сонда қазақ мектебінде оқыдым. 5-ші класстан бастап мына аудандық балалар кітапханасы дейтін кітапханадан кітап алып оқып жүрдік. Ал сосын мына менімен бірге оқыған Ахметов Рамазан дейтін бізге көрші болды, журналист, білетін боларсыз атақты. Өте сол кісінің баласы, менің жандай құрдасым, бірінші жастан бірге оқыдық. Сосын ол кісі енді мына журналист болғасын, баласы әдебиетке бейім ғой, енді мына өлең жазуға бейім. Сол екеуміз мектепте жақсы оқыдық та, екеуміз сол бірдей ана кітапханаға барып кітап алып, сол әдебиетке деген мынағы ғашықтық па, жаңағы бүгінгі тақырыбымызға байланысты соған деген бір құлшыныс па, сол үлкен әсер етті. Мынау Тілес ағаның сіз туралы айтқан бір әңгімесіне көз жүгіртсек, студент кезіңізде 4-5 сыныптарда оқушылардың сауаттылығын арттыру жолдары деген мақалаңыз газет беттеріне сол жылдардың өзінде жарияланып тұрыпты. Жалпы мынау тілге шорқақтардың бетін қызартатын анау қызыл қалам сабыңыз қалтаңызда үнемі жүреді ма аға? Енді үнемі жүреді деп айтуға болмайды ғой. Енді мына жұмыс бабында енді жасыратын жоқ, мына көбі мына орыс мектебін бітіреді, орыс көбіне орысша жұмыс жасайды, сосын мына қазақ тіліне кішкене өзіңіз айтқан шорқақтау болады ғой, солар кішкене болашақта үйренсін деп әлгі олардың жазба келгендерін қызыл қалам сеппен тексеріп беретін, түзетіп беретінім рас. Себебі ана үйренуге жақсы ғой деп одан талай адам одан рахметін айтып жүрді. Иә, енді 30 жыл бойына жасыратын жоқ, біздер тіл мәртебесі үшін күресіп келе жатырмыз ғой аға. Туған тіліміздің өзінің тұғырына нық қонуы үшін біздер жалпы қандай қадамдарға баруымыз керек деп ойлайсыз? Анау сіздің мынандай бір сөзіңіз бар ғой, егер қазақ тілін үйренгісі, меңгергісі келетін адам күніне 3 сөз жаттаса, бір айда 90, бір жылда 1080 сөзді жаттап меңгерер еді деген. Осымен келісемін шын мәнінде. Енді өзіңіз ойлаңыз, біздер тәуелсіздік алғанымызға биыл 30 жылдығын тойлаймыз ғой. Енді осы ең бірінші қазақ тілі туралы заң
тил туралы заң 89 жылы кабылданды. Энди одан бир мен кара 89дан бери эсептесек 32 жыл болду го энди 91-ге. Сонда энди 32 жылдын ичинде депте тек гана казак эмес, бүкүл топту Казакстанда туруп аткан улуттун казак тилин кадимги эркин сүйлөйтүндөй деңгээге көтөрүүгө баягы да болар эди. Ол эрене мына заңдын талаптарынын жүзөгө ашпагандыгы сону калай заңды жумуш жасамау деп кабылдоого болот. Болмаса мына азаматтар мемлекеттик кызматта жүргөн, эл башкарып жүргөн азаматтар өзүнүн казак экенин, улуттун өкүлү экенин билип, соган умтулуп ұлтшандылық өзінің бойында қалыптасқан болса, олар әрине, мысалы, бұл мәселе шешілген болар. Ал енді осындайды көріп тұрғанда, кішкене қиналайтынын да арасы, ренжитінін да арасы, бірақ енді біздің қолдан келетін жағдай емес. Бір нәрсе белгілі, мына шетелден келген дипломаттар еді, мысалы, жарты жылдың ішінде қазақ тілін меңгеріп алады екен. Жұмысқа, мен айтайын, Қазақстанға келді ғой, жұмысқа жаңа бастап. Сол бір жылға жетпей, қазақ тілін меңгеріп, қазақша сөйлейтін деңгейге жетеді дейді. Мемлекеттік тілде еркін дипломаттар, мына келген адамдар жұмыс жасау келгендер Қазақстанға. А сонда өмір бақи Қазақстанда тұрған адамдарға қандай қиындығы бар деп таңырқайсың. Бәрекелді. Енді ортамызда Амангелді ағамыз отыр. Амангелді аға, қош келдіңіз. Мен қателеспесем, сіздер Дәулетжан ағамен бірге сол 80 жылдар ғой, аға? 80 жылдар. Таныстықтарыңыз сол уақытта басталды ғой, аға, иә? Сіз ол кезде Жамбыл ауылында еңбек еттіңіз. Сонда. Мектеп директоры болдыңыз ғой, аға? Мектептің оқу ісінің меңгерушісі болдым. Артынан сол орта мектептің директоры болып тағайындалдым. Иә, сол жылдардан басталды таныстығымыз. Иә. Енді мен қазір өзімнің пікірімді мына бағдарламаға қатысты бір сөзбен айтқым келеді. Иә, айтыңыз аға. Мына сіздің хабарды тұрақты тыңдаушыларыңыздың бірімін. Рахмет аға. Әр уақытта осындай хабарда еңбек адамдарын қазіргі зейнетке шығып, қазір жаңа ешкімге керегі жоқ бұдау деген адамдарды тауып, соны мына елдің алдына шығарып, өткен жолдарын айтып, еңбегімен таныстырып, сөйтіп жатасыңыз. Соған өте алғыс сезімімді білдіргім келеді. Рахмет, Амангелді. Ана 16 жылғы елбасының рухани жаңғыру болашаққа бағдар деген мақаласында мына тәуелсіздігіміздің 30 жылдығының қарсаңында еліміздің жеткен жетістіктерінің астарында жаңағы маңдай терін төгіп еңбек еткен адамдар тұр. Соларды жаңағы біліп, соларды мына елге таратып, жаңағы мына келе жатқан жас ұрпаққа тәрбиелеу беруді біздің идеология саласындағы азаматтарға міндеттеп жүктеді ғой енді. Мінекей сондай адамдардың қатарына Дәулетжан Абдрахманович аты хабарға шақырып жатыр деген кезде өзім шексіз жаңа қуандым. Жамбыл совхоз дейтін 73 жылы қой шаруашылығын дамыту мақсатында жаңағы Первомай совхозынан бөліп жаңағы үш фермасынан бір совхоз құрды. Иә. Дербес совхоз ғой енді. Иә, дербес совхоз құрды. Қараған кезде ауыл дейтін барлығы үлгі жобада салынған жаңағы ақ силикат үй, бұрынғы біздің қазақи әлгі майлаудай нететін үй дейтін жоқ. Барлығы ақ силикат үй анияқтан келе жатқан кезде көзді жауын алады. Енді оның бір ерекшелігі жаңағы ауылдың жеке шаруашылық жүргізетін қора қопсының барлығы тауыққа шейін ауылдың шетінде бір шақырым жарымдай жерде тұрады. Иә. Тұрғын үйлерден бөлек қой. Бөлек, бөлек. Ауылда ештеңе болмайды. Сол шаруашылық жаңадан құралған менен басшы мамандар жиі ауысып жатады. Сондай ауысулардың бірінде жаңағы 87-де май айында партиямның бірінші хатшысы Оразғалиев Марат Нұржанович алып келіп жаңағы Дәулетжан Абдрахмановты партия хатшысы етіп жаңағы сайлады. Біздер жұмысымыз қатар жүргеннен кейін мен күз айында советтің председателі болдым. Соның жаңағы совхоздың директорде өтетін планеркасына бірге барамыз. Жаңағы
Басқа да кеңестерде бірге жүреміз. Сондай мероприятие өткен сайын жаңағы Дәулетжан Әбдірахмановтың қандай азамат екендігі, өзінің жұмысының қаншалықты білетіндігі, жаңағы жұмысына берілгендігі, өзінің адалдығы, адамгершілігі қандай екендігін жаңағы жайлап түсіне бастадық. Жаңағы ауылда су жоқ. Суды водовозбен тасиды. Водовоз енді тасығаннан кейін водовозға ең бірінші жаңағы адамның жүргізушінің жауапкершілігі бар. Екіншіден жаңағы техниканға тәуелді жаңағы водовоз кейде кешігіп келетін жағдай бар, кейде болмай қалатын жағдай бар. Әйтеуір қалай болғанда да су керек кісі водовоз келе жатқан кезде кастрюлін, шелегін алып әлгінің артында қуып жүреді. Сонан кейін жаңағы ауыл өзі тұрған жері плантацияның орнына салынған бұрынғы. Кішкене ойпаттау жер. Бір 40 шақты үй көктемгі қар еріген кезде судың ортасында қалады да полдың астынан ызғар өтеді. Су шығып жаңағы едендері шіріп жылма жыл жаңағы ауыстырып жатады. Бұл мәселені қалай шештіңіздер кейін? Иә, соған келе жатыр. Соны жаңағы әңгімелейміз ғой отырып тұрып. Анау қалай болады, мынау қалай болады. Иә. Совхоз основном ауданның басшылары, видимо, мына шаруашылыққа көп мән береді. Анау мал төлдің алынуы, қыстан шығу, көктемгі жаңағы пәсеп жұмыстары, уборка так далее деген сияқты. Сонда жаңағы осыны қалай деген мәселеге тоқталған кезде анау Горбачевтің мына демократия басталған кездерінде еркін сөйлеуге мүмкіндік болған кезде, өзіміздің ойымызды еркін айтатын болған кезде Дәулетжан Әбдірахманович жаңағы қоғамдық ұйымдар, жаңағы ақсақалдар алқасы халықты жинап, ал осындай бәріңіздің атымыздан осылай хат жазсақ қолдайсыңдар ма деген ұсыныс пікірмен шықты. Қолдаймыз деп сөйлеп. Содан кейін Дәулетжан Әбдірахманович бастап сол үлкен хат жолданып, көптеген қиындықтар болып, нервотрепка болды. Ол жазғанды басшылар тап жақсы көре бермейді. Жақтыртпайды ғой. Жақсы көре бермейді. Бірақ жеме-жемге келгенде сол мәселенің барлығын енді оны айтып жатса, ол ұзақ әңгіме. Деталіне тоқталсақ, шешілді сол мәселе. Сөйтіп күдікпен қараған жамбылдықтар енді осы хабарды жамбылдың халқы да ертең көреді деп ойлаймын. Сондықтан сол елдің атынан жаңағы күдікпен қабылдаған Дәулетжанды кетерде жаңағы қоштасарда, басқа жұмысқа ауысарда өте қимас сезімен шығарып салғандығын жаңағы айтқым келеді. Мен ойлаймын, егерде қазір жүрген елдің дізгінін ұстап жүрген азаматтардың барлығы өзінің жұмысына жауапкершілігін, өзінің қоғам алдындағы жауапкершілігін, өзінің сол айналасындағы адамға деген жауапкершілігін, солардың жоғын жоқтап, солардың мұңын түгендеп жүретін азаматтар болатын болса, ол жағдай жаңағы жақсарар еді деп ойлаймыз ғой. Көп-көп сізге рахмет. Мынау туған жерге ту тіккен атты мынау Дәулетжан Әбдірахманұлына арналған кітапты мен осыдан бір күн бұрын әріптесім Біржаннан алып оқып шықтым. Ағай туралы жақсы пікірлер, ағайдың жұмыс жасаған жылдарын барлығын осы кітапқа барлығын тізбектеп жазып қойған екен. Оның үстіне Ақжайық аудандық орталықтандырған кітапханадағы кітапханашыға көп-көп рахмет. Біздің студиямызға мінекей Дәулетжан ағамыздың мынау бұқаралық ақпарат құралдарына берген сұхбаттарын, мінекей ауылдастарға ашық хат, дараланған Дәулетжан сияқты мақалардың барлығын біздің студиямызға келіп көз алдымызға мінекей құрып берді. Жаны жайсаң, ары таза азамат Дәулетжан деген мақаларын біз қазір көріп отырмыз. Сондықтан да Ақжайық аудандық орталықтандырған кітапханасының кітапханашыларына, Ақжайық телеарнасының шығармашылық тобының атынан сіздерге алғысымызды айтамыз. Көп-көп сіздерге рахмет. Енді Амангелді ағаның сөзін тыңдадық. Сондай керемет айттыңызға көп-көп рахмет. Біздің ортамызда әріптесіміз деп те айтуымызға болады. Біздің ең бір жақсы көретін ақын жанды ағамыз
Тоқтығали Тілегенов ағамыз ортамызда отыр. Сыйлы жанның өмір жолы кейінгілерге үлгі шын мәнде, ал өткен өмірі үзеңгілес жолдастарына, ел ағаларының көз алдында. Солай ғой Бақтығали аға? Мынау елге, халыққа, ұлттық мүддеге қызмет етіп жүрген азаматтарды, жемістен өткен азаматтарды ұлықтауға арналған жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Рахмет аға. Жалғасын таба береді ғой деген үміттеміз. Енді менің айтайын дегенім, соған дейінгі мынау балалық буыннан өтіп жігіттік жас жігіт шағына жеткенде Орал педагогикалық институтында 69 жылы оқуға бірге түстік. Ой толғамға еркін түсетін. Дүниетанымы кең, сөзді әзілмен айтатын, біреуге ренжіге сәде аздап күліп тұрып соны жеткізетін. Сондай жақсы қасиеті болды Дәулетжан. Мына сол бүгінгі азаматты тұлғасын қалыптасуына Дәулетжанның отбасылық тәрбиесі, мектепте алған білімінің негізі әсер етті деп ойлаймын. Дәулетжанды жан жақты деп айтуға болады. Өте қарапайым болды. Мынау Тілеш Жазықбайдың Дәулетжан ағамызға арнаған мынандай бір сөзі бар екен. Әділдікті жақтап жол сана әрден айтар ақтансың, шағындау жігіт болсаң да шындықты шырқап ақтарсың, жолдасқа ашып кеудеңді жолсызға жұдырық түйесің, үйретіп бірлік ел деуді шындықты тағы сүйесің деп. Ал енді жаңағы азғантай сол уақыттың ішінде жолдастардың алдына да үлкен абыройға бөленді, ұстаздардың да сеніміне кіре алды. Осының барлығы мына кейінгі азамат тұлғасына үлкен әсер болды ғой деп ойлаймын. Зылиха деген жаңа жолдасы Дәулетжанның азаматтық болмысының қалыптасуына әсер болды ғой деп ойлаймыз. Зылиха сабақты өте жақсы оқыды. Келісті келбеті ғана емес, жаңағы қазақы мінезімен ұлттық болмысыменен жаңағы. Бірге оқыдыңыздар ғой? Бірге оқыдық. Дәулетжанның жүрегін жаулады ғой деп ойлаймыз. Дәулетжан 70-ге толып жатыр деп құр қол келмей, енді бір екі ауыз өлеңіңізді алып келіп едіңіз бірге. Құтты болсын Дәулетжан, толған жасың, өмір жолда жігітсің, олжаң басың, ақжайықтай әдемі абыройың арнасынан Аллада қозғалмасын, ер бағасын десек те халық берген. Қарасыңнан кезің жоқ ауып көрген, бас жеңісің қасыңда Зылиқаң бар, бүгініңе бүтіндей алып келген, оқу іздеп қалаға келген жаңа біліспіз ғой, сонау сол кезден ғана төрт жыл оқып жан жаққа тарағанда қалып қойған жұп құрап сендер ғана, сол жұптарың алда да жазылмасын, азаматтық ортаңда бағың басым, зейнетіңде жүрсеңде елге деген ақсақалдық бейнетің арылмасын, ұшырамай уақыттың ызғарына тірлік етіп жарасар тұлғалыға, бала шаға, отбасы бақыты мен аман сау бар алдағы жылдарыңа. Бәрекелді, қандай керемет жолдастық тілек. Көп-көп рахмет Бақтығали аға. ...97 жылы мамыр айында Тайпа ауданы мен Чапаев ауданы қосылып, үлкен ірілендірілген Ақжайық ауданы атанды. Сонда Дәулетжан Әбдірахманұлы сол ірілендірген бұрынғы дәуелдегі Чапаев ауданының білім бөлімінің меңгерушісі екен, қайтадан қосылғаннан кейін ірілендірілген Ақжайық ауданының білім бөлімінің меңгерушісі болды. Мен сол 1999 жылы мен Қараөлжі ауылдық округінің әкімі болдым. Мына ауданда қай жер ақсап жатады жұмысы, қай бөлім, қай мекеме соған Дәулетжан жібереді. Мысалға өзі айтып отыр ғой, бірінші гимназияны құрған Дәулетжан, Ақжайық ауданында Абай атындағы. Мына кім отыр, Максим Жаншаұлы, бұл кісі де сол орыстан кейін директор болып, сонда бәрі әртіс болды. Одан кейін кәсіптік мектепке жіберді. Жаңағы Отан партиясын құрды. Содан кейін келіп бұл Дәулетжан Әбдірахманұлының аудандағы үлкен сала мекеме
аудандык әлеуметтік бағдарламалар бөлімі, жұмыспен қамту бөлімі деген үлкен мекеме бар. Соған бөлім бастығы болды. Мен енді ауыл әкімі болғаннан кейін етене қол ұстадық. Ұстапсып, бір жағадан бас, бір жерінен қол шығарып отырып жұмыс жасадық. Ол уақытта жаңағы кедей кепшік дейді. Пенсияның берілмей отқан уақытта зейнетақының еңбекақының уақытында бермей жатқан уақыт өте қиын заман. Одан кейін 2007 жылы Дәулетжан Абдрахманұлы жұмыс бабыменен Олақты ауданының әкімі Абай Сәтиұлы Иманғалиев 2007 жылдың 42 айында мекен Дәулетжан Абдрахманұлы аудандық мәслихатқа депутат болып, аудандық мәслихаттың хатшысы болды. Біздің Қараөлтөбе түбі ауылдық округінен сайланды. Енді тіпті бұрынғы ма етене жұмыс жасадық. Бірге жұмыс жасап, сол жылы Дәулетжан қолқа салып жоғары тұрған орындарға біздің аудан бойынша, енді облыс деп айтпай қояйын, жаңағы таза су бағдарламасы менен таза су жүргізілді. Содан 2009 жылы мәдениет үйіміздің төбесі түсіп тұрады. Жиналыс болып жатқандарда төбе түсіп кетеді. Иә. Кәдімгі халықтың үстіне. Соны көріп, аяз осыны бірдеңе қылайық. Дәулетжан, сол мәдениет үйін күрделі жөндеуге өткіздік 2009-да. Халықтың енді риза болғаны кәдімгі бөріктерін аспанға. Иә, ауылдағы енді бірден бір өнер ұшағы. Бір баратын адамның өнер ұшағы ғой мәдениет үйі деген. Депутаттық міндетін абыройымен атқарған екен ғой. Халықтың санасы келгенде жаңағы сол жаңағы мұң мұқтажын айтып келгенде соны жаңағы шешуге өзінің жаңағы бар жан тәнімен беріліп осы өзі сол адамды өзінің алдына сол адам мына Дәулетжан өз сол адам сияқты болып көрінеді дейтін еді. Қарапайымдылығымен сол шешуде енді сол бойда шешілмесе аудан әкіміне мәселе қылып қойып, е, кім Ғизат, сен ауылдың әкімісің, осыны бірден қылып шешейік. Енді мына жасыратын жоқ, мал салып береміз бе деп. Содан жаңағы ешкі алып береміз, қой алып береміз. Сол бір әйтеуір сол отбасын аяқтан нықтырып кетуіне. Сол адам әуелі 5 ешкі алып, одан 20 ешкі алып. Кәдімгі орта дәрежедегі отбасы болып кетті. Мына біздің дана халқымызда бір өте жақсы мына мақал бар. Жаңбыр жауса жер көгереді дейді. Ал жақсы туса ел ырысы дейді. Сол мына елдің бақытына, ырысына туған азаматтың бірі бұл Дәулетжан. Ғизат аға жақсы айтып кетті. Аудандағы, жалпы облыстағы ең бірінші алғашқылардың бірі болып ашылған мектеп гимназияның басшысы болдыңыз аға, иә? Ең қиын уақытта өңірімізде алғашқы болып ашылған осы Абай атындағы мектеп гимназияға басшылық жасадыңыз. Аға, енді осы гимназия туралы айтайықшы. Мен айтқан август айында білім бөлімі басшысы Қоспай Бақтығалиұлы шақырып осындай бір жаңа тұрпатты мектеп ашудың қайы келіп тұр. Ана жабылып қалған балабақшаның несі орны бос тұр. Егер де соны білім саласының теңгеріміне алып бірге пайдаға асырмаса, ол тағы сол қолды болып кету мүмкін деген мақсат қойды ғой. Иә. Сондай ой болғасын, енді мен келісім бердім. Бір жағынан қызық та болды. Бірақ та ол кезде жасыратын жоқ, ешкім білмейді енді. Қалай мектеп болу керек, қандай бағдарлама болу керек, одан хабарымыз жоқ. Енді баяғы айтуға болады ғой. Оқу жоспарда жоқ. Иә, жоқ. Сосын енді көрейік деп солай кірістік қой. Оның енді бір қиында қазіргі демінде компьютер жоқ, мынадай не интернет жоқ. Сонда аяқта жүріп, мына облыс орталығына келіп, мына 35-ші мектеп, 21-ші мектеп, ана переметіне, Сәкен Сейфуллиннің мектептердің тәжірибесімен танысып, олар енді мына жаңа бағдарламамен қосымша білім беріп, әлгі балдарға қалай болғанда да білімін арттырумен айналысты ғой. Сондай жұмыстар болды. Енді мына балабақшаның мекемесі мектепке жарамайды, қиындығы да болды. Ең басы, ең бірінші қиындық мына мұғалімдерді қамтамасыз ету. Енді ол мен өзім директор болып тағайындады. Одан кейін араға бір жұма ма онша күтігіннің ол жақ бұл жағында әйтеуір екі орынбасарымды алдық. Сосын мұғалімдер жасақтау өзі қиын ғой енді қанша дегенмен. Гимназия болғаннан кейін тәжірибесі жаңағы бай, білікті мамандар болу керек қой. Білімді мұғалім, білікті мұғалім, тәжірибесі болу керек. Енді мектепте 20-25 жыл жұмыс жасаған
Bayırgı muğalimdir, ana üyrüm kalan mektebinin kete okuyum. Bırak da sol apaylarımın jaksa söylesip, sonun bolaşaq, baldardın bolaşağı ısın, yeldin bolaşağı ısın, osunday bir jana bağıtta oku oran aşılıp atır. Sol balalardın bolaşağına kizmet sasayıktır, akıldasıp, onlar dışkın küştügen jok, solar tüsünüp, kabıldap, 25-30 yıl jomuş sasağın Nurgaliyeva Merva deyitin apamız, Aytkazeve Kalida deyitin apamız, ana jaksılık orınşa var. Жан Сұлу Габдуллина математиканы. Осы сияқты тәжірибелі мұғалімдер мына біздің аудан орталық мектептерден. Сол өзінің бұрынғы жұмысын тастап, бұлыңғыр болса да болашағы қауіптенсе де қобалса да келді, бірақ солардың ерінігінің арқасында гимназия аяқта тұрып кетті. Оның мінекі менің қасымда бірге істеген Максим Терекова керек ғой. Ана ағылшын тілі пәнінің мұғалімі жаңа айтып кеттіңіз ғой. Жақсылықова орынша. Иә, орынша Жақсылықова апамыз, ұстаздар, тағы да басқа ұстаздардың қолдауымен сіздерде бір істік үйірмесі ашылған, иә? Енді біз мына гимназия жаңадан ашылған сенде оның жарғысы болады, ұстап деді ғой. Иә. Сол жарғыда біздер, яғни менің коммерциялық жұмыспен айналысу тетігін қарастырып қойдық. Әнеуге заңға қарсы келмесін деп. Сосын енді балаларға ыстық тамақ беретін бюджетте қаражат жоқ. Қазіргідей әлгі кәсіпкер қожалық дейтін ол кезде жоқ. Жаңағы енді ана ағылшын тілінің мұғалімі марқұм өмірден өтіп кетті жастай. Тамаша талантты мұғалім орынша Жақсылықова дейтін. Сол қолы шебер екен. Тамақты да әдейі керемет пісіреді дейді, істігі үйретеді дейді. Соған біздер де ең жоғарғылар 7-ші класс болды. Біздер 1-ші класс қабылдаған жоқпыз, 2-ші класс пен 7-нің арасы тек қана. Сонда енді сол оқушыларға болашақ енді қыз балалар істігуді білу керек қой. Соларға жаңағыдай сондай ұсыныс жасап, осылай істейік дегенде бірден қол алып, сол манағы біздер ана Максимнаға не қой? Бұрынғы балабақшаның несін алдық қой? Сонда әлгі маталар жатыр екен. Әлгі ыдыс аяқтар жатыр екен. Соларды әлгі маталарды алып, манағы әлгі балалардың әлгі малақайшасы кішкентай әлгі. Емшектегі балалар. Солардың жаялықтары, жүргек бол, алға малақай, соларды тігіп, соларды базарға шығарып, сатып, ол кезде бәрі қат қой. Сосын содан түскен ақшаға, манаға тамақтың түрін алып, балалар бақшасынан қалған ыдыс аяқпен тамақ пісіріп, әлгенде беляши, да? Пирожки. Соларды базарға шығарып, сатып, содан түскен ақшаға балаларға әрмен қарай. Біздер былай айтқанда бюджеттен көктен ақша алмайық, балаларға ыстық тамақты ұйымдастырдық. Жоқтан бар жасап. Иә, басқа енді қалай жасайсыз? Мына сол бізде қалған дүниені тиімді пайдаланудың жолы сол болды. Аға, сол кезде мынау балаларын гимназияға беруге ынталы ата-аналар көп болды ма? Өте көп болды, конкурс болды. Себебі енді жаңа мектептегісін белгілер келеді ғой. Ол қиын болды. Бірақ та енді ренжитін де болады. Енді қабылданбаған балаларының ата-аналары ренжіп қалғанда сәттер көп. Ренжиді ғой, бірақ әділ болып тұрғасын, шешім әділ қабылданғасын жерде артынан түсінеді ғой. Себебі енді ана 30 баладан алуға болмайды, 15 пен 20-ден асыруға болмайды, солай оқыды. Қазір енді сол бірден сомнан да жақсы мұғалімдердің келіп жүрегімен жұмыс жасаған арқасында осы бүгінге дейін осы мектеп қалыптасып, енді күні кеше осы бір екі жылша 25 жылдығын тойлады. Қазір республикадағы, облыстағы алдыңғы қатарлы білім ордасының қатарына келіп жатыр. Енді Максим Жаншайұлы, айтып кетіңізші, сол кезде гимназияға арналған арнайы оқу жоспар жоқ. Солай ғой. Гимназия болғаннан кейін енді оқу үрдісі басқа мектептерден де айрықша болу керек, сөз жоқ. Бұл мәселені қалай шештіңіздер аға? Қандай талап қойды сол кезде Дәулетжан Абдрахманұлы мектеп басшысы ретінде? Дәулетжан Абдрахманұлы енді мен тәрбиеші орынбасары болдым ол кезде. Енді ұсыныс түскеннен кейін ағамыздың тарапынан осы мектеп, мен ол кезде еңбек демалысында жүргем. Бұл кісі шақырып алып, сен осындай қызметке тағайындаласың. Енді манағы оқу жылына аяғы басталуына таяу уақыт қалды. Біз дайындалуымыз керек, тез жұмысқа шығу керек деген манағы ұсыныс айтты. Мен келдім мектепке. Енді былай қарағанда бұл енді тыңнан түрен салғандай ғой. Не дайын тұрған оқу жоспары жоқ. Енді гимназия болғаннан кейін басқа дәстүрлі мектептерден бір айырмашылық болу керек. Бұл кісіні талап қойды. Бұл кісінің біздер арнайы курстар енгіздік. Шешендік сөз мектебі, бағанағы араб грамматикасы. Содан кейін Дәулетжан ағамыз талап қойғаны, біздер білім жағынан өзімізді дәлелдеуге әлі ерте. Өйткені әлі
мектеп түлектері бана 7-ші класс, ең жоғары класс. Оған шет біз балдарды бана эстетикаға, әдемілікке үйретуіміз керек, өнерге үйретуіміз керек. Осындай талап қойды. Және біздер сол кезде Асылзада Иманғалиева деген біздің мұғалеміміз болды, орыс тіл пәнінің мұғалімі. Бұлай енді музыкадан өте жақсы хабары бар. Мына күйсандықта пианино ойнайды. Сол кісінің мана пианинода ойнап отқанын Дәулешен ағамыз байқап қалса керек. Сол Асылзада қажен қызына ал осы біздің мына қыз балдарға би үйретейік. Сосын енді арамызда манағы Ерментай Василий деген, сосын Мақсотов Жандос деген кішкентай балаларымыз болды, керемет ән салады, ән шырқайды. Тіпті біздер мына ауданның сахнасына да шығып өнер көрсетті. Енді Дәулешен ағамыз бір жылға толмай ол кісі аудандық бөлімге ауысып кетті. 96 жылы есімде бар. 96 жыл біздің мектеп гимназияның мұғалімдері осы Орал қаласына келіп, осы мына ескі студияда концерт қойды. Әрине қиындықтар болды, қиындықтар болды. Дайын тұрған ештеме жоқ. Бәрін үйрену керек болды, пікір алмасу керек басқа мектептермен. Тәжірибе алмастыңыздар ғой енді. Иә, іздендік, өте көп іздендік. Соның арқасында олар енді мектеп гимназияның негізі қалыптасып, ол мектеп гимназия өзінің статусын, өздерінің білімдеріменен, тәрбиелілігіменен дәлелдеп келе жатқан мектеп. Дәулетжан ағамыз енді аудандық білім бөлімін басқаруға ауысып кетті. Ол да бір бана айтып жатырмыз, өте бір қиын уақыттар болды, қиын кезеңдер болды. Аудан қосылды. Әрі аудан пайда болды, жайықтың екі жағын қапталында орналасқан. Аудан орталығынан Шалғай мектептер 200 километрден астам. Бүгісі ерінбей барлық сол мектептерді аралап, еңбекке коллективтермен кездесіп, былай қарағанда қиын жағдай ғой. Мен айтып отырмыз, 6-7 ай жалақы алмаған. Сонымен бірге бүкіл тұтас бір банағы ауданның білім саласын ұйыстырып қалыптастыру керек болды. Ол жақтағы дәстүр бөлек, біздегі дәстүр бөлек. Содан көптеген манағы аудан мұғалімдерінің қатысуымен семинарлар, кеңестер, әлгі іс тәжірибе алмасу болды. Мектеп пен мектептер арасындағы байланыс болды. Соның арқасында деп ойлаймын, мен бір тұтас білім саласы біздің ауданда қалыптасты. Мұғалімдермен ол аудан білім бөлім басшысы демейді, бұл кісі қарапай мұғалімдермен кездесіп, кездесуден қашпай және солардың жағдайларын біліп, әйтеуір көңілдерін айтып, енді бөліп манағы жалақыларын бермесе де, әйтеуір өзінің сөзіменен ол кісі манағы жұбатып кететін еді былай қарағанда. 62 мектеп болды сол кезде. 62 мектеп барлығының жағдайын қамтамасыз етіп, ондағы қаншама жаңағы өкпелі мұғалімдер. Үйінде жаңағы ішетін тамақтар жоқ деп айтуымызға болады. Оны жоқ, қанты жоқ деген сияқты. Балдарының алды студенттер, облыс орталығында жаңағы немесе жаңағы оқуға түскен қалаларына ақша жіберу керек, ақша тағы жоқ. Аға, қандай масқара бұл жерде бір сабырлық керек. Бұл енді қазақ халқының ерекше шыдамдылығы, төзімділігінің арқасында ғой. Сосын мына қиындықты енді тәуелсіздік алған кез ғой енді жаңа-жаңа деп. Сол болашаққа сенім арту, болашақ жарқын күндер келіп жетеді деген үміт, сосын мынағы төзімділік қой. Бұдан да өтерміз, бұны да жеңерміз, жақсы күндерге жетерміз деген мақсатпен солай ұмтылғасынша халықтың бірлігі, берекесі, ынтымағы айналғанда жеңіп шықты ғой соның бәрін. Қазіргі күнге келдік. Ол кезде өте ауыр болды, ана айтып мүмкін емес, қиын. Мына айтып отқанда мына мектептің ұстаздары отырады, келіп бүкіл мұғалімдер екі көздер жаудырып қарайды, білім бөлімінің басшысы келді, жалақы жақында беріле ме екен деген сияқты. Сенің айтарың жоқ, түсінді бәрінде сол. Енді мына мұғалімдер мектептің ауылдық жерде, бұлар интеллигенция ғой енді, зиялы қауым. Егер де мектептегі істеп жатқан мұғалімдер зиялы қауым ұстамды болса, басы бір болып, бір ұжым болып кәдімгі қалыптасып жұмыс жасаса, ол елді ұйыстырады. А егер де мектептің өзінің ішінде тәртіп болмаса, мына безберекетсіз болса, оны ауылда білінеді ғой. Міне біздің басты мақсат осындай қиын жағдайда да сол мына мектептің ұжымымен қоян қолтық жұмыс жасау. Жаңағы Ғизахан айтып кетті ғой, мұғалімдердің арасында қорыққан жоқпыз, тығылып отырған жоқпыз. Ертең барғанда біздің бетімізге бірдеме айтатын болар, болмаса қолын шошайтар, болмаса бізді тіп кіргізбей ме, әлде болмаса ауыр сөз айта ма деп. Ол халықтан қашып қайда барасың? Халықтың ортасында жүріп шындықты айта білсең халық түсінеді ғой. Мен соған көзім жетті.
бәрімізде сол. Сол кездегі адамдардың төзімділігіне сабырлығына мен шын мәдік аз таңғалам. Әрі, ол кездейтінен ерекше кез халық бәрінде түсінді ғой. Аға, енді мынау еңбек жолыңызда талай бекті бағындырдыңыз. Ол рас, өзіңізді мойындатқан жансыз. Дегенмен бір орындалмай қалған арманыңыз бар ма аға? Адам баласының арман адам жеткен бе? Бақтығалы ақынсы ғой, ақындар көп жазады арман туралы. Адам қанша ұзақ өмір сүрсе де, бүкіл бәрін орындалдым, арманым жоқ демейтін болар. Кейде айтады ғой, бірақ та армансыз адам болмайды. Мен енді былай өмірде, отбасымда, Аллаға шүкір, 70-ке келдік, белгілі деңгейде арман орындалды. Бір ғана тек осы менің бір мақсат қойған, арман деп те айтуға болады, мақсат деп те айтуға болады. Бір ғана орындалмаған нәрсе, мына жайық өзенінен көпір саламын деп 10 жылдан астам сонымен айналыстым. Ақжайықтың бір халықты алаңдатып жүрген мәселе көтерушісі ғой. Бүкіл елге керек, облысқа керек, республикаға керек бір өте бір маңызды іс-шара. Оны мына Тайпақталға арғыбетіндегілер қазаққа біледі ғой, бәрін біз қандай қиындық көрдік жалпы. Сонымен енді 10 жылдан астам айналыстым, сөйтіп жүргенде зейнеткерлікке де шығып кеттім. Әлі күнге дейін осы мәселені күн тәртібінен түсіп отқан жоқ, бірақ енді бір мемлекеттік сараптамадан өтіп, республикалық бюджетте биыл мына былтырдан бері мына індетке байланысты кедергі болып отыр. Енді келесі жылғы бюджетке соның бастауына 3 миллиард ақша қарастырылды деген бір жақсы хабар естіп жатырмыз. Амандық болса, соларға бір орындалмай тұрған бір арман сияқты нәрседе төбе орындалып, сол көпірмен бәріміз арғы өтпен бергі өткен көпірдің үстімен жүрсек болады, мені орындалған арман сол болады. Әмин, сол күнге жетейік. Шын мәнінде жайық өзені арқылы көпір салу мәселесі, оның мынау көлік логистикалық маңызын дәлелді түрде Қазақстан Республикасының парламентіне дейін жеткіздіңіз. Бұл жөнінде Егемен Қазақстан газетіне туралы бірнеше мақала шықты. Мінекей біздің көз алдымызда сол мақалалар көрініп үлгілі тұр. Енді бұл арманыңызда алдағы уақытта жай өзіңіз айтып отырсыз ғой, 3 миллиардтан астам қаражат бөлінді деп естідік. Жақсылық болады, иә. Жақсылық жақын күндер болады деп сенем. Қазіргі көпір бұл енді негізінде уақытша көпір ғой. Жайық көтерілген уақытта бұл үзіліп те кетуі мүмкін. Иә, халқымал көпір ғой. Бірақ иә, халқымал көпір. Бірақ содан былтыр бір жыл тұрды ғой, халыққа үлкен көмек болды. Үлкен көмек болды. Рахмет. Біздің ортамызда мен әріптесім отыр, Біржан Амангелді ұлы, өзіңізді бір ерекше ұстазындай көреді сізді. Сізді сондай жақсы көреді. Өмірде орын табуына, өмірде осындай елдің алдында абыройлы қызмет жасауына бірден бір ықпал еткен Дәулетжан Абдырахманұлы деп өзі ылғи да айтып жүреді. Тәтті Мақсатқызы, көп рахмет. Енді бүгін мына ұрпақтар сабақтастығының үзілмегендігін, Дәулетжан Абдырахманұлының алдын көрген тәлім тәрбиесін алған талай шәкірттің бар екенін білдіру мақсатында енді өмірден көргені көп, түйгені мол, еңбек ардагерлерімен бір қатарда отыру бақыты бұйырып отырмаған шақырғандарыңызға көп рахмет. 2009 жыл, өзіңіз айтқандай, нөмір 14-ші кәсіптік лицейде оқып жүрген студентпін. Аудандық мәдени демалыс орталығында бір діни тақырыпта шара өтіп, сонда мен сөз сөйледім студенттердің атынан. Сол біткеннен кейін енді сол кездегі аудандық мәслихат хатшысы, ол кезде Дәулетжан Абдырахманұлы мені іздеп тауып келіп, жақсы сөйледің, енді бұйырса бір 3-4 жылда өзіңнен бір оқу бітіргеннен кейін жақсы бір маман шығады деп қолымды қысты. Шыны керек, мен ол кезде естелімде де жаздым, көп сене қоймадым. Енді бір басшылардың кезекті бір сөздері шығар, көңіл үшін айтылған сөздері шығар деп. Ал шын мәнісінде содан кейін түсіндім, Дәулетжан Абдырахманұлы менің аяқ алысымды бұрыннан байқап, әлгі бұлақ көрсең көзін аш деген керемет қағида бар ғой қазақта. Мені бұрыннан байқап, соны маған бағыт бағдар беруге ұмтылып жүр екен. Оны кейін ұқтым. Араға 1-2 жыл салып, марқұм Абай Сәтиұлының қолдауымен, осы Дәулетжан Абдырахманұлының қолдауымен Алла қалап, мен аудандық мәслихат депутаты болдым. Сол кезде Дәулетжан Абдырахманұлы аудандық мәслихат хатшысы ретінде, былайша айтқанда, менің бұғанамды бекітіп, әсіресе саясат ол оңай жол емес қой. Сол жерде қанатымды қатайтуға қомақты өзінің үлесін қосты. Мен Дәулетжан Абдырахманұлының шәкірті ретінде ол кісінің жоғары парасатын, ішкі мәдениетінің мықтылығын айтқым келеді. Дәулетжан Абдырахманұлының қасиеті, мына Қадыр Мырза айтады, тілді білу бір басқа, тіл табысу бір басқа деп. Әркіммен тіл табыса алады. Жаңа ардагерлер өздері жұмыстастары айтылып отыр ғой. Бала мен балаша, көп балалы отбасы болса көп балалы ана мен өзінің тілінде бәрімен де тіл табыса алады. Қазір көп шенеуніктерге жетіспейтін қасиет. Қарапайым елбасы жолдау жарияласа, енді біздің негізгі міндет сол кезде жолдауды халыққа түсіндіру ғой.
көбі әлгі жолдаудағы цифрларды жаттап алып, барлығын жинастырып айтып тұрады. Ол былайша айтқанда, ауылдың адамдарына ол керек те емес. Былайша айтқанда, ауылдың қарапайым халқы қазіргі елдің әлеуетін, ол тоңазытқышында не бар, үйде не жоқ, соның бағасы қалай құбылды, сол мен есептейді. Оған әлгі мынанша миллиард, мынанша не деген қажеті жоқ. Соның барлығын Дәулешен Абдрахманұлы өздеріне ұғынықты деңгейде тамаша түсіндіріп отырады. Мен сонда қайран қалатынмын, үлгі өнеге алатынмын. Қазірде енді солай да осы Дәулешен Абдрахманұлының бойынан өзім де сол қасиетті көріп, өзім де сондай болуға ұмтылып жүрмін. Аға, енді мынау 5 күн тірлікте арман орындалып, бақытқа жетудің сыры неде деп ойлайсыз? Енді мен ойлаймын, жалпы мына елде халықтың алдында қызмет жасағасын адам өзін қарапайым ұстау керек. Сол халықтың, сол елдің, сол адамдардың бір мүшесімін, мен де сондай адаммын деп солардың ортасында өзін сезінсе, өзін солардың қасына қоя білсе, солар болып ойлай алса, солар болып мұңайса, солар болып қиналса, сонда ол сезінет және сосын осы мына қиындықты, соның шешімін күтіп тұрған мәселелерді шешуге тиісті лауазымды тұлғаларға жеткізудің қажеттілігін сезінеді. Барлық мәселе сонда. Егер де адам өзін қалай да, мен басшымын, мен бастықпын, мен қарапайым адамнан жоғары тұрған адаммын, өзімше болуым керек деп ойламау керек. Қандай биік лауазымға көтерілсе де қарапайымдықтан кетпеу керек деп ойлаймын. Қарапайым болып айнымау керек. Иә, халықтың бел ортасында болып, сол халықпен бірге өмір сүретін болса, ондай ой болмайды. Сол халықпен бірде өткен күнге риза болып, келер күннен жақсылық күтесің. Қанағатпен өмір сүресің бүгінгі күніңе. Жалақы аз аласың ба, көп аласың ба, әңгіме онда емес. Болмаса сен бәленбай қожалығың бар ма, әлде малың бар ма, басқа дүние мүлкің бар ма, әңгіме онда емес. Халықтың көзіне тура қарайтындай, сен туралы жақсы пікір айтатында жағдайда еңбек етіп, солай жүрсең ең басты арман орындалды да, бақытты болу да, елдің арасында құрметке бөлінді сол деп ойлаймын. Ағамыздың ақын екен жаңа көріп баласы, досы айтып кетті, кітаптың ішінде бірнеше мінекі өлең шумақтары бар. Соның ішіндегі мен көзіме түсіп отырғаны ең бір әдемі өлең шумақтары, жолдасы Зылиха Аронқызына арнаған бір шумақтары бар екен. Қос қызымның анасы, асыл жарым, жанұямның панасы, жасыл бағым, орындалған арманым деп білемін, мен өзіңді шын сүйіп қосылғанмын. Қол ұстасып, өзіңмен көңіл тасып, өмір жолын келеммен бірге басып, келер болса жастығым қайта оралып, болған даймын өзіңе қайта ғашық. Жақсылығым аз емес бір басымда, өзің сұңғой ақылшым сырласымда, қуансам мен шаттанар шын көңілден, бір көтерер қайғымды мұңдасымда. Мінезім бар, өзгеге ұнамайтын, тура сөзбен әділдік қуалайтын, осындайда қолдайтын бір өзіңсің, сабыр сақтап, тыншытып, аялайтын деп кереметтей жолдасыңызға өлең арнаған екен. Сіз ендеше Зылиха Аронқызымен бірге арттарыңыздан деген ұрпақтарыңыздың қызығын көріп, аға аман есен жүре беріңіздер. Ақжайыққа жасаған жақсылығыңыз бұл мен аяқталмайтындығы тағы бар. Қартайдым, болдым, 70-ке келдім деп айтпаңыз. Алда сіз жаса жақсылықтар өте көп. Сізден көмек күтетін артыңызда ұрпақтар келе жатыр. Жаңа өзіңіз айтпақсы қаншама шәкірттер келе жатыр. Сондықтан да Алла Тағаласы кетек сабыр берсін, саулық берсін, денсаулық берсін. Иә, ел өзінің азаматтарымен келбетті. Туған жер үшін жан тәнімен еңбек еткен, елінің өркендеуіне үлес қосып, халқының мұң мұқтажын жоқтаған өңірімізде Дәулетжан Абдрахманұлы секілді азаматтар аз емес. Тек кейінгі ұрпақ осындай арда азаматтардан үлгі алса дейсің. Бүгінге осы, арнада амандықпен қауышқанша сау жүріңіздер.